Уафи будиан ахадикум садақа. Отбасыларыңа келіп, жұбайларыңмен, иә, көңіл бөліп, олармен дидарласып, сұхбаттасуларың садақа деді. Я Расулалла, қалай сонда біреуіміз әйелімізбен әзілдесіп, иә, жұбайымызбен шахуатымыз оянып кетіп, тіпті онымен қосылсақ та не, сауап бола ма не? Садақа жазыла ма деп біреу таң қалып, ғажайып көріністі сұрақ қойды Расулалла ғой сахабалардың ішінде. Араларыңда біреуің, иә, ешқандай некесі жоқ адаммен байланысса, харам болып күні жазылмай ма деді. Харам болады ғой, иә. Міне сол себепті дәл сол секілді Құдайдың адалдап берген халал жұбыңа онымен сұхбаттасуың, әзілдесуің, онымен, иә, қосылуың, ол сауап болатын садақа деп Расулалла былай сөзін аяқтады.